Бірінші несиелік бюро былай деп хабарлайды. Қазақстандықтар банктерге 13 триллион 918 миллиард теңгеден астам қарыз екен. Шамамен 8 миллион отандасымыздың мойнында кем дегенде бір кредит бар. Жыл басынан бері несие алған адамдардың саны 520 мыңнан артқан. Мұндай үлкен әрі үрейлі цифрлар туралы үндемейтін дедік. Президенттің өзі Жетісуға сапары барысында айтпағанда. Елімізде көп адам несие алып, қарызға батып жүр. Бұл мәселе мені де қатты толғандырады. Таяу арада мен осы мәселе бойынша ұсынысымды халыққа жариялаймын.